Назарларыңызға осы аптаға арналған мәдени іс-шаралар легін ұсынамыз. Апта басында, яғни 10-ші сәуірде алматылық көрермен Мұхтар Әуезов атындағы драма театрында режиссер Алма Кәкішеваның «Империя» кеш спектаклін тамашалай алады. Драма сюжетінен үлсек, «Империя» мейрамханасынан бастау алады. Мейрамхана иесі, кәсіпкер Айдар мен оны қоршаған тілектес, әріптес дос-жарандарының бет-бейнесі айшықтана бастайды. Мейрамханадағы кеш Шекспирдің «Өмір театры», адамдар оның актері деген қанатты сөзін қуаттай түскен. Ал астаналықтарда тамаша премьера күтіп тұр. Сәуір күні Бейбітшілік және Келісім сарайында Уильям Шекспирдің Отелло трагедиясының қойылымы өтеді. Қоюшы режиссері Қазақстанның халық әртісі Талғат Теменов. Ұлы Шекспирдің туындысын қазақ режиссерінің жаңаша көзқарасымен тани аласыздар. Спектакльде Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрының әртістері ойнайды. 12-ші сәуірде Абай атындағы мемлекеттік опера және балет театрында Джакомо Пучинидің үш бөлімді «Мадам Баттерфлей» операсы қойылады. Чио-Чио Сан Баттерфлей рөлінде Балапан Жубаева, оның күтушісі, Сузики рөлінде Елена Никонова, американдық флоттың лейтенанты, Пинкертон рөлінде Балуан Беркенов, Ямадори Ханзада рөлінде Расул Жармағанбетов өнер көрсетеді. Симфониялық оркестр дирижері Мұхтар Қалдаяқов, хормейстер Алия Темірбекова, Жапон гейшасының трагедияға толы өмірін, итальяндық композитордың шығармасы бойынша отандық өнер иелерінің сомдауымен тамашалайсыздар. Ал 13-ші сәуірде дәл осы театрда балетмейстер Гүлжан Тұтқыбаева қойған «Капелия» балет өтеді. Симфониялық оркестр дирижері Мұхтар Қалдаяқов, басты партияда өнер көрсететін бишлер Ариса Хасимота, Рафаэль Уразов, Нұрлан Байбосынов және Дания Батырханова, қуыршақ «Капелия» мен оны түрілтуге бел болған «Капелиус» және «Қос ғашық», «Сванильда» мен «Франц» туралы көңілді балет оқиғасына алматылық көрермендер куә бола алады. Он 15-ші сәуірде Астана концерт залында «Екі ғашық» атты концерт өтеді. Кеш қонақтары Майра Лиясова, Бағдат Самединова, Женіс Қақова, Нұржамал Сүйінбаева, Алтынай Жорабаева, Құдайберген Бекіш, Меруерт Түсбаева, Мұратбек Хайролда, Дәстүр Асылхан және тағы да басқа өнер қайраткерлер бар. Бұл аптада да отандық кино туынды көрерменге жол тартады. Актер Дастен Шәкіров өзін режиссер қырынан танытқан. Орыс тіліндегі фильм «Караман» деп аталады. Сондай-ақ екінші режиссері Марат Абайділда Дастен екеу фильмдегі басты рөлдерді де сомдаған. Жас жігіттердің басынан өткерген шым-шытырық оқиғаға толы трейлерін сәуірдің 12-сінен бастап еліміздің барлық кинотеатрларынан көре аласыздар. Сондай-ақ 12-ші сәуірде американдық режиссер Дин Девлиннің «Логово монстра» драмасы, франциялық режиссер Франк Гастембидтің «Такси 5» комедиясы және германиялық режиссер Бора Дактикиннің «Зачетный препод» үш атты туындысы прокатқа шығады.